hoş geldin Ramazan, asıl Ramazan. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleykum rahmetullahi ve berekatuh. Biz ötken sabahlarımızda oranı buzbaytın amallara toxtaldık. Bugün ötken sabahımız mufsidatu savm, yani oranı buzatın amaldır. Şalpı oranı buzatın amaldar da biz ikiye karastırsak bolat. Birincisi onun oranı bozup, yani de kafaratın vajbedetin amaldar var. Ekincisi oranı bozup, tek kana onun kazasın vajib edetin amaldar bar negizi. Yende biz mätinde okuyemiz. İmam Kuduri'den, Muhtasar Kuduri'de kelgen mätinde okuyemiz. وَمَنْ جَامَعَ عَامِدًا فِي أَحَدِ السَّبِلَيْنِ اَوْ أَكَلَ اَوْ شَرِبَ مَا يَتَغَذَّ بِهِ اَوْ يَتَدَوَ بِهِ فَعَلَيْهِ الْقَضَاءُ وَالْكَفَّارَةُ. Kim özünün ayyelimin eğer төсек қатынасын әділеп жасайтын болса, Рамазан айының күндізінде төсек қатынасын әділеп жасайтын болса, немесе осы Рамазанның күндізінде әділеп, мынау тамақтануға жарамды нәрсені әділеп ішіп жейтін болса, сол сияқты мынау емделетін дәріні әділеп ішетін болса, ол адамға сол күннің қазасын да өтеп беру және де оның кафаратын да өтеу міндетті болады. Енді оның кафараты қандай дейтін болсақ, мислу каффароти зихар дейді. Оның кафараты зихардың кафараты сияқты дейді. Зихар дегеніміз жаңандай, оны өз кезеңде тоқталатын боламыз. Жалпы бұның кафараты бір құлды азат ету. Енді қазір құлдық заман жоқ. Сондықтан да 60 күн қатарынан ораза ұстау керек болады. Яғни кафараты. Ол 60 күннің ішінде Рамазан айты, жаңағы құрбан айт болмау керек, және құрбан айттан кейінгі 3 күн ташриқ күндері болмау керек. Яғни 60 күнді арасын үзбестен қатарынан ұстау міндеттеледі ол адамға. Егер оған шамасы келмесе, мысалы бір адам қарт болуы мүмкін, жасы барып қалған адам болуы мүмкін, оразаға шамасы келмейтін. Немесе бір сондай бір созылмалы ауру бар, оған ораза ұстауға мүлдем болмайтын адам болатын болса, ол уақытта ол адам 60 міскінді тамақтандыру керек болады. Яғни 60 міскінге тамақ беру керек болады. Осымен ол осы Рамазан айындағы бұзған кафаратын орындаған болып есептеледі. وَمَنْ جَمَعَ فِيمَا دُونَ الْفَرْجِ فَأَنْزَلَ فَعَلَيْهِ الْقَضَى وَلَا كَفَّارَةَ عَلَيْهِ. Енді бір адам бір себептермен ұрығын шығаратын болса, ол адамға сол күннің қазасын өтеу керек болады, бірақ оған кафарат уәжіп болмайды екен. وَلَيْسَ فِي إِفْسَادِ صَوْمِ فِي غَيْرِ رَمَضَانَ كَفَّارَةٌ. Рамазаннан басқа оразаны бұзған уақытта оған кафарат міндеттелмейді. Мысалы, біреу Рамазанның қазасын ұстап орындап жатыр. Немесе басқа да бір кафарат оразаларды орындап жатыр. Бұл уақытта егер ол адам сол жаңағы оразаны бұзып жүретін болса, оған кафарат міндеттелмейді. Тек қана осы Рамазан айын, яғни Рамазан айын осы құрметін әділеп, Рамазан айының құрметін әділеп, аяқ асты қылып, Рамазан айында ішіп жейтін болса, осы уақытта ғана оған кафарат, яғни 60 күн қатарын ораза ұстау міндеттеледі екен. وَمَنْ اِحْتَقَنَ. İhtakona деген мысалы, тік ішектен бір дәрі қабылдайтын болса, немесе жаңа клизма, ішке су жіберіп, ішті тазалау сияқты амалдар болатын болса, бұл уақытта оған сол күніне күн ұстап беру керек болады. اَوْ اِسْتَعَاتَ. Немесе мынау мұрнына дәрі тамыз, мысалы бір адам аллергиясы бар, тағы мысалы сондай бір себептерменен мұрынға дәрі тамызатын болса, ол дәрі ішке кіретін болса, бұл уақытта да ол адамның оразасы бұзылады екен. Мынау имам Ибн Абидин өзінің жаңа Роддул Мұхтар кітабында айтады, егер де мынау дәрі, мұрынға дәрі сепкен уақытта
ол дәрі мұрынның ішінде қалып кететін болса, ары қаратай өтпейтін болса, ол уақытта оразасы бұзылмайды дейді. Бұл жерде жаңа оразаның бұзылуы үшін ол дәрі ішке өтуі керек. Егер ішке өтетін болса, ол уақытта міндетті түрде оразасы бұзылып, күнне күн Рамазаннан кейін сол күннің қазасын өтеп беруі керек болады. Ау қатара фи узунайхи. Және де мынау құлағына дәрі тамызу. Құлағына дәрі тамызу. Ол май тамыза ма, жалпы бір дәрі тамызатын болса, ол уақытта да оның оразасы бұзылып, Рамазаннан кейін сол күннің қазасын өтеп береді. Себебі мысалы мынау құлақ пенен мынау тамақтың арасында, мұрын менен тамақтың арасында байланыс бар. Оған тамызған дәрі ішке өтетіндіктен сол күндердің оразасын ұстап беру керек болады екен. Ал мысалы құлаққа су кіретін болса, бұл уақытта ол оразаны бұзбайды. Ау дауа жаифатан ау амматан бидауаин фавасала иля жауфихи ау димағихи афтора. Айнда Аби Ханифата. Сол сияқты мысалы мынау жаифа дегеніміз бұл іштегі жара. Мысалы бір адамның ішінде жара бар. Егер сол жара ішіне дейін жетіп тұратын болса, оған бір дәрі жағатын болса, немесе мынау басында жара бар, сол жара миына дейін жететін болса, соған бір дәрі жағатын болса, бұл уақытта имам Абу Ханифаның көз қарасында ол адамның оразасы бұзылады дейді. Ал екі шәкірті имам Абу Юсуф пенен имам Мухаммад айтады, жетпейді деген ықтималдық көбірек болғандықтан, осы имам Абу Юсуф пенен имам Мухаммад оның оразасы бұзылмайды деп пәтуа берген негізі. Вайн актора фи ихлилихи лам юфтир айнда Аби Ханифата ва қала Абу Юсуф юфтир дейді. Енді мынау ихлил дегеніміз бұл еркек адамның жыныстық мүшесі, ер адамның жыныстық мүшесі. Сол ер адамның жыныстық мүшесінен егер дәрі тамызатын болса, имам Абу Ханиф айтады, оның оразасы бұзылмайды дейді. Себебі бұл екі жаңағы ер адамның жыныстық мүшесінен дәрі тамызған уақытта ол адамның ішіне жетпейді дейді. Сондықтан оның оразасы бұзылмайды деп айтады. Ал имам Абу Юсуф айтады, ол тамызған дәрі де ішке жетеді, сол себептен оның оразасы бұзылады деп имам Абу Юсуф пәтуа берген екен. Бірақ пәтуа бұл жерде имам Абу Ханифаның сөзіне берілді дейді. Себебі бұл жаңағы зәр жиналған уақытта қуыққа таму арқылы жиналады, шашырау арқылы жиналады дейді. Сондықтан ол жерден ер адамның жыныстық мүшесінен тамызған дәрі адамның ішіне жетіп бармайды. Сондықтан ол оразаны бұзбайды деген. Ал енді бұл жерде әйел адамдыкіне келетін болсақ, әйел адам өзінің жаңағы жыныстық мүшесіне қандай да бір дәрі тамызатын болса, ол уақытта әйел адамдыкі ол бұзылады екен. Енді келесі сабағымыз осы Рамазан айында істеу макрух болған амалдар. Сонда айтып кетсек, осы жерде жалпы бұл амалдар оразаны бұзбағаны менен, бірақ оразаның сауабын кемітуі мүмкін. Яғни оразаға бір кемістік, жаңа бір кемшілік келтіру мүмкін болғандықтан, бұл амалдардан да адам сақтанған дұрыс болады. Оман зәқо шайен бифәмихи ләм юфтир. Біреу тілінің ұшыменен, мысалы, тамақтың дәмін татып көрді әйел адам. Немесе басқа адам тамақтың дәмін татып көретін болса Рамазан айында, оның аузы ашылмайды дейді. Егер ішіне кетіп қалмайтын болса, яғни тек қана тілімен дәмін көрді, аузы ашылмайды. Ваюкроху ләху зәлика. Бірақ оған бұл амалды істеуі ол адамға макрух болады. Себебі ол амалы оразаны бұзуға алып бару мүмкін. Сондықтан да оны істемеген дұрыс. Тек қана мынау фиқ кітаптарында келтіреді. Жалпы егер мысалы күйеуі сол бір мысалы тамақтың тұзына байланысты, тамақтың дәміне байланысты күйеуі егер бір дау тудыратын болса, ұрыс шығаратын болса, ол уақытта әйелі соның дәмін көрсе болады дейді. Себебі бұл жерде бір себеппен көріп жатқан болады.
Ve yukrahu lil mar'ati an tamduğa li sabiyha tuam in kana laha minhu buddun. Sol siyakta ayel adamda misalı özünün sabiyine, jas balasına bir tağamdı oraza bolıp tır, bir tamaqtı şaynap beruwi makruh bolat. Eger onun başka joldarı bolatın bolsa, misalı başka bir adam oraza emes adam oğan sonday tamağın yezip beretin adam bolatın bolsa, nemese odan da başka bir tamaqtı yezip beru joldarı bolatın bolsa, sol joldarga jüngen dürüst bolat. Al eger müldem başka jolu bolmaytın bolsa, ol vaqıtta sabiyine, jaña jas balasına tamaq çaynap berse, ol vaqıtta bolat eken. Ve madğul ilki la yuftiru soima ve yukrahu deydi. Sol siyakta mınav sağız çaynav. Endi bul burungu sağızdarga baylanıstı aytılgan negizi burungu sağızdarda eşkanday dem bolmaytın bolgan, äri odan eş närse bölünbeytin bolgan. Sondıktan da bol işke eş närse ketpegendikten onu makruh dep bul kitaplarda keltirip jatır. Bırak sağız çaynaudun özü bul jerde makruh bolup tur. Sebebi mesela sırttan karagan adam oraza ayında oraza ustamagan ba degen onu kinalau alıp bargandan keyin onu istemegen durs. Al bırak biz hazırgı sağızlarga keletin bolsak hazırgı sağızlardın özünün dämi bar jäne ol özünen bir närse bölünet jağanday bölünip onu işke ketiru bar. Bul jerde sol işke ketetin bolsa bul elbette ol oraza'nı buzat hazırgı sağızlar çayına işke ketetin bolsa yani de tıptı ol kafaratında vajib yetuu mümkün. Sonduktan da kadırgı sağızlarda müldem şaynamağan dürüst bop sanıladı. Yani de bu jerde aytıp ketu kerek, misalı bir orazanı buzuğa alıp baratın amaldardan da Ramazan ayında saktanğan dürüst misalı. Oraza ustau üçin əlsiretetin bolsa. Misalı ağır jumıstar istew, sol siyaqtı, kan aldıru siyaqtı amaldarda oraza ayında istemegen jaqsıraq. Бұл да себебі оразаны бұзуға алып баратын амалдар болып саналады. Сондай-ақ мынау түкірікті аузына жинап-жинап барып жұтуда бұл да макрух амалы болып саналады. Сондықтан бұндай амалдардан жалпы оразаны бұзбаса да біз ондай амалдардан сақтанғанымыз дұрыс болып саналады екен. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Құдай қаласа, келесі сабақтарымызда осы Мұхтасар Қудури кітабын ары қаратай жалғастыратын боламыз. Hoş geldin Ramazan, asıl Ramazan.